Қайырлы кеш, коронавирустың емі қандай? Еліміз COVID-19-ды қандай хаттамаға сай емдеп жатыр? Коронавирусты емдеуде шетелдік дәрігерлер қай әдіске көбірек жүгінуде? Аты жаман аурудан жазылғандардың COVID-пен қайта ауруы мүмкін бе? Бүгін 88 науқасы коронавирустан емделіп ауруханадан шыққан Алматыда дәрігерлер қандай әдіс қолдануда? Бүгін біз студияда осы сауалдарға арнайы маманмен бірге жауап іздейтін боламыз. Кеш жарық. Сегодня гость нашей программы – врач инфекционной больницы Алматы Тамара Утаганова. Она выходит с нами на связь прямо из больницы. Здравствуйте. Здравствуйте. Қайырлы кеш, Тамара Құстайқызы. COVID-19-ды емдеудің жаңа хаттамасы шыққаннан хабардармыз. Ол хаттама бұрынғының толықтырылуы ма, әлде мүлде жаңа емдеу тәсілдері енгізілді ме? Әрбір хаттаманы шығарардың алдында біздер қайта қарастыру себептеріміздің өзі COVID-19 пен ауырған науқастар және оны жұқтырған, залалдандырылған адамдардағы алған тәжірибемізге байланысты және дүниежүзілік тәжірибеге байланысты ол толықтыру емес, оны қайта қарастыру. Бұл соңғы хаттамаға ол 6-шы редакциясы, ол жерде көптеген өзгерістер енгізілген. Скажите, пожалуйста, чем и как у нас лечат пациентов с коронавирусом в стационарах? Коронавирусные инфекции мы лечим так же, как и во всем мире. Это придерживаемся мировых рекомендаций. И в тех странах, где очень коронавирусные инфекции, и доктора имеют большой опыт. И также сейчас нарабатываем свой опыт. Клинических протоколов предусмотрены на сегодня. Обеспечены это липонавир, ритонавир, это алувия у нас применяется, если сказать по торговому названию в Казахстане обеспечены, рибавирин и гидроксихлорохин, хлорохин, эти препараты все есть, они предусмотрены. Также в новом протоколе есть альтернативные варианты лечения. Данные альтернативные препараты тоже уже рассматриваются по закупу и завозу в нашу клинику. Препараттардың атын атамасақта, ол беріліп жатқан дәрі-дәрмек негізінен адам ағзасының қандай органын нақты емдеуге арналған, өкпені ме, әлде иммунитетті көтеруге арналған күшті дәрілер ме, таратып айтып бересіз бе? Бұл вирусқа қарсы препараттардың негізгі қызметі, бізге келгендегі іс-әрекеті ол вирусқа қарсы күрес. Вирустың оның көбеюіне қарсы, оның көбеюін тоқтатуға арналған және сол вирусты жоюға арналған іс-әрекеттер. Бұл жерде ол препараттардың ешқайсы иммундық жүйені арнайы көтермейді. Жеке иммундық жүйені көтеру арқылы вируспен күреспейді. Тікелей вирусты өлтіруге арналған дәрі-дәрмектер, олар науқастарға қаншалықты әсер етіп жатыр, күшті ма? Негізі бұл вирусқа қарсы дәрілердің барлықтары өте жанама әсерлері көп дәрілер. Сондықтан бұл дәрілерді көтеру өте қиынға соғады. Себебі жанама әсерлерінің ішінде жүрек айну, құсу, локсу, бас айналу, іштің өтуі, әлсіреу, кішкене дене бітінің қақсауы, сондай белгілер бар. Ол бастапқы аурудың емделу барысындағы бірінші 3-4 күнге дейін созылады, оны көтеру қиынға соғады. Кейбір науқастар оңай көтереді, ешқандай жанама әсерлерді біздер көрмейміз. Соның арасында және атап өту керек, бұл вирусқа қарсы дәрі-дәрмектерді берген кезде старттық терапия дейді, бастапқы терапия кезінде біздер міндетті түрде науқастардың және қосымша қандай сақаттары бар екен анализ жасаймыз. Себебі бұл дәрілерді кейбір, мысалға жүрек аурулары кезінде, офтальмологиялық аурулар кезінде тағайындауға болмайды. А когда вот наблюдаются побочные эффекты, вы останавливаете лечение и заменяете их на другие или продолжаете через какое-то время? Когда мы наблюдаем побочные явления, оцениваем, насколько выражены эти побочные явления. Если эти побочные явления ожидаемые, то тогда, конечно, терапия продолжается дальше. Если эти побочные явления вызывают какой-то риск, и риск превышает пользу препарата, конечно, мы останавливаемся. Орнына басқа дәрілер ауыстырылады, солай ғой?
Бізде альтернативті баста дәрілер бар, олым бар, тарын тағайындау қарастырылады. Елімізде коронавирус диагнозы қойылып, ем алып жатқан науқастардың жағдайы қалай? Емдеу хаттамасына сай беріліп жатқан препараттар олардың ағзасына қаншалықты әсер етіп жатыр? Ал бүгінгі күні COVID-19 індетін жұқтырған 12 мыңға жуық адамы жазылып шыққан түрік дәрігерлерінің коронавирусты емдеу тәсілі қандай? Экранға назар салсақ. Лечение коронавирусты емдеу дүниежүзілік емдеу протоколдарына сай жүргізіліп жатыр. Жұқпалы аурулар ауруханасындағы әріптестерімізге үлкен рахмет. Кейбір препараттар күшті, сондықтан қабылдағаннан кейін әлсіздік болады. Мағрипа Бапаева Алматы орталық клиникалық ауруханасында коронавирус жұқтырған көп дәрігердің бірі. Қазір дәрігерге жұқпалы аурулар ауруханасында жұмыс істейтін әріптестері ем жүргізуде. Айта кету керек, бүгін елімізде коронавирус індетін жұқтырып алған науқастардың ауруханадан жазылып шыққандарының саны 428-ге жетті. Ал 11976 науқасы ковидтен емделіп шыққан, түрік дәрігерлері онда қолданып жатқан емдеу тәсілімен былай бөлісті. Біз аурудың алғашқы белгілері біліне бастағаннан емдеудің арнайы сызбасын жасадық. Гидроксихлорокин препаратын қолданбай тұрып, науқасқа үлкен дозада сыдарумен береміз. Осы жерде айта кетейін, науқастың бүйрегі жақсы жұмыс істеп тұруын қадағалап отыруымыз керек. Ал сыдаруменін 15-20 тіпті 50-ге дейінгі дозада қолданып отырмыз. Бұл препарат вирусқа қарсы дәрі ретінде емдеу схемасына енгізіліп отыр. Бұл әдісте елге вирус келмей тұрып, қытайлық әріптестерімізбен ұзақ келіссөздер жүргізу арқылы емдеу тәсілдеріне қатысты көп кеңес алу кезінде анықтадық, дейді түрік профессоры. Бірақ Қытай дәрігерлері бұл дәруменді аурудың екінші және үшінші кезеңінде қолданады, дейді ол. Біз жаңа эфирден көрсеткен сюжетте түрік дәрігерлері емдеу хаттамасына С дәруменін көптеп қолдану керектігі туралы айтады. Біздің емдеу хаттамасында бұл дәрумен бар ма? Және ескі емдеу хаттамасының жаңа нұсқасынан қандай айырмашылығы бар? Кешіріңіз, қандай дәрумен дедіңіз? С дәрумені туралы айтты түрік дәрігерлер жаңа сюжетте. Біздің емдеу хаттамасында ол дәрумен бар ма? Біздің емдеу хаттамасында дәрумендер, С дәрумені бар, ол қарастырылған. Оның өзінде де қажетті уақытта қолдаушы терапия ретінде, бірақ ол негізгі ем ретінде қарастырылмайды. Олар тек қолдаушы, негізгі емді қолдаушы терапия ретінде. Негізгі емдеу хаттамасының ішінде жоқ, тек қосымша ем ретінде қолданылады. Солай ғой. Тамара Костаевна. Хаттаманың бағыты ол ең негізгі қажетті дәрі-дәрмектерді анықтау. Әрі қарай, мысалға, хаттамада біздер хаттамада жоқ қандай іс-әрекеттеріміз бар. Қосымша науқастың қосымша сырқаттарын емдеу. Можно ли сейчас утверждать, что переболевшие пациенты повторно не могут заболеть COVID-19? Или такая вероятность существует? Если так считать, что, по сути, коронавирусная инфекция у нас до пика доходила только в некоторых странах, и их опыт показывает сейчас, вот, например, если опыт Кореи, да, что переболевшие вновь были инфицированы, были ли, эти вопросы, конечно, открыты и актуальны. Поэтому сейчас рассматриваются вопросы об иммуноферментном исследовании, формировании иммуноглобулинов G переболевшим. И от этого уровня, от их оптической плотности будет много зависеть. А сейчас в лечебно-профилактических учреждениях города Алматы очень широко применяются скрининговые методы. Это экспресс-тесты на определение иммуноглобулинов M, иммуноглобулинов G у медицинских работников, лиц со страдающими хроническими заболеваниями, то есть которые входят в высокую группу риска и в другие группы риска. То есть пока утверждать 100% нельзя, заболеет повторно или нет, пока мы не знаем этого? Да, это время покажет. С коронавирусом сейчас борются в 185 странах. Вакцины пока нет, поэтому правительство пытается сдержать число заболевших, вводит карантин, комендантский час. В это же время в больницах идет круглосуточная борьба за жизни людей. У каждой страны свои способы борьбы с вирусом. В России, к примеру, стали переливать кровь выздоровевших пациентов больным. Давайте посмотрим, как это работает. Сегодня в соседней стране число зараженных коронавирусом превысило 47 тысяч человек. 3500 выздоровели, а 405 умерли. Как и во всем мире, российские ученые работают над созданием вакцины. Но пока ее нет, врачи применяют разные способы лечения. И один из них –
использования компонентов крови уже переболевших пациентов. Медики считают, что у них могли появиться антитела к вирусу, а следовательно выработаться иммунитет. Плазму с антителами переливают больным. Власти даже установили денежное вознаграждение для переболевших доноров. 5000 рублей за 600 мл крови. Это около 29 тысяч тенге. Мы обрабатываем данную плазму после заготовки с помощью трех технологий. И таким образом, инактивируя данную плазму, мы лишаем ее возможности передать какие-либо инфекционные агенты. Кроме того, доноры всячески тестируются на гепатит B, C, ВИЧ. Процедура проходит совершенно безболезненно. Это обычный плазмаферез в объеме 600-650 мл. Никаких побочных реакций практически на данной процедуре не бывает. Врачи надеются, что этот способ поможет эффективнее бороться с пандемией коронавируса. Впрочем, этот метод лечения не новый. Применять его первыми начали китайские врачи. Даже сообщалось об излечившихся пациентах после такой процедуры. А что вы можете сказать насчет этого метода? Есть ли уже какие-то результаты и рассматривается ли у нас такой метод лечения? На сегодняшний день на уровне правительства и Министерства здравоохранения рассматривается данный метод лечения, и это оговорено в нашем последней редакции протокола тоже. Имеется у нас опыт работы с плазмой переболевших при конго-крымской геморрагической лихорадке, где мы имеем большую эффективность лечения и достаточно хорошую выживаемость и выздоровление среди пациентов. Поэтому, конечно, это новое внедрение. Будет проводиться именно исследования, направленные на формирование иммунитета иммуноглобулинов G, которые будут работать против непосредственно вируса у переболевших. Потом, я думаю, дальше данный метод может внедриться и у нас. А сейчас мы, получается, не используем этот метод у нас, да, в Казахстане? Да, в настоящее время нет, потому что если даже логически смотреть, у нас позже, конечно, коронавирусная инфекция началась, и число выздоровевших 88 выписанных. Многие из них еще на стадии домашнего карантина. И я думаю, данные исследования и данные направления будут иметь место чуть позже. Тамара Густайқызы, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, қазір елімізде тапсырылып жатқан экспресс-тестілеу кезінде кей науқастардың коронавируспен ауырып, ағзасында антидене қалыптасқан адамдар бар айтылды. Бұл деген сөз адамдар ауырғанын білмей қалды деген сөз бе? Және адамның толық ковидтен жазылған тест арқылы ғана анықтайсыздар ма? Әлде ағзасында осындай антидене пайда боламады? Кішкене таратып, қарапайым тілмен түсіндіріп берсеңіз. Бұл экспресс-тестерді жасаған кезде біздер иммуноглобулин М және иммуноглобулин G-ді анықтаймыз. Науқастарымыз, немесе көптеген адамдар симптомсыз өтеді. Бұл айтады, ешқандай симптомсыз тасымалдаушылық деп айтады. Оған жеңіл түрімен және симптомсыз тасымалдаушылыққа бүкіл залданғандардың ішінде 85% тура келеді. Бұл экспресс-тестермен скрининг жасаудың негізі бағыты ол тез арада. Егер тасымалдаушылар бар болатын болса, соларды анықтау. Бәрімізге белгілі, осы жеңіл түрмен ауырып, бойында ешқандай сырқат сезбегендер, немесе симптомсыз тасымалдаушылар, олар қоршаған ортаға ең кең таратушылар болып табылады. Қазір сол біздер таратушыларды оқшаулаумен айналысып жатырмыз. Жаңағы антидене сол кісілердің ағзасынан табылып жатыр ма? Егер табылған болатын болса, келесі біздің әрекетіміз оларға полимеразды тізбекті реакция әдісіменен вирусты анықтау. Егер вирус табылатын болса, олар оқшауланады, қажетіне қарай ем қабылдайды. Егер вирус табылмайтын болса, онда әрі қарай бақылауға алынады. Клиникалық белгісі білінетіндерге де, білінбей келгендерге де барлығына ортақ ем тағайындалады, солай ма? Жоқ, клиникасы белгілер жоқ, және аурудың жеңіл түрімен ауырлатындар соңғы редакция бойынша ешқандай вирусқа қарсы емді алмайды. Тек қана стационарлық жағдайларда оларға бақылау жүргіземіз. Ем тек қана аурудың орташа ағымдағысында және ауыр ағымда өтетін науқастарға ғана тағайындалады. Тек қана бақылау вирустың көзін жоймайды ғой. Олардың денесінде вирус болса, бірақ клиникасы білінбесе, оларға мүлде ем жүргізілмей ме? Қазіргі күнде соңғы редакция бойынша солай. Көп деген дәлелді осындай нелер бар. Әдебиетте де және тәжірибелік көрсетулер бар. Вирус белгілі бір уақыттан кейін емсізді
адам организмінен шығып, өзі адам организм қалдырат деген. Бірақ ол орташа және ауыр ағымға қатысты емес, себебі егер аурудың орташа ағымын немесе ауыр ағымын түсіретін болса, ол өміріне қауіп төндіретін жағдай. Вирус әрі қарай тек қана мұрын жұтқын шақта қалып қоймай, әрі қарай өкпе тініне де түскен деп айтамыз. Сондықтан бұл жағдайлар міндетті түрде емге жатқызылады. А скажите, пожалуйста, те препараты, которыми вы сейчас лечите пациентов с коронавирусом, они продаются в аптеке или их только применяют строго по назначению врача и в стационарах? Данные препараты все и ранее были рецептурными, и на сегодняшний день широкого такого легкого доступа нету. Они препаратами снабжены только лечебные учреждения, назначаются строго консилиумно при необходимости. И разрешения нету. То есть врач должен только прописать и все? Да, да, только по назначению врача. Тамара Хусайқызы, сіздерде қазір жатқан, ем алып жатқан науқастардың жағдайы туралы айтып беріңізші. Ауыр халдегі науқастар бар ма? Иә, бізде бүгінгі күні ауыр халде 6 науқасымыз бар. 2 науқасымыздың жағдайы өте ауыр деп есептеледі. Және көптеген 70-тен астам орташа ауырлықтағы науқастарымыз бар. Олардың барлықтарына мұқият бақылау және ем жүргізілуде. Күнделікті жағдайларына қарап, емнің коррекциясы күнделікті жасалады. Бүгінгі күні бізде, дәрі бүгін айтатыным, мақтанышпен айтам, 2 кезінде бізге ауруханаға түсіп, реанимацияға түскен науқастарымыз, оның біреуі жасанды өкпе вентиляция аппаратында болған науқастарымыз, жазылып, бүгін міне ауруханадан шықты. Жұқпалы аурулар ауруханасының дәрігерлеріне, өзіңізге, әріптестеріңізге қазіргіде ел басына күн туған сәтте күн түндемей жұмыс істеп жатқан еңбектеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Өздеріңіз қорғаныш костюмдерімен жүрсіздер. Ал вирустың алдында мықты болу үшін иммунитеттеріңіз жоғары болу керектігін бізде түсініп қалдық. Не ішіп жүрсіздер? Жағдайларыңыз қалай? Жағдайларымыз жақсы. Вирусқа қарсы, вирусы бар науқастармен жұмыс істеген кезде ең алдыменен қорғаныс шараларын өте мұқият және өте қатаң сақтау. Ол қорғаныс костюмдеріміз бар, оларда өте дұрыс кию, дұрыс жолмен жұмыс істеу. Ең және қажетті стратегиялық момент ол дұрыс шешіну. Сол шешіну уақытында бізде өзімізге жұқтырып алмауымыз керек. Өз уақытылы тамақтанып және дем алып үлгеру. Біз өзіміз арнайы ешқандай химиялық препараттармен аурудың алдын алу профилактикалық жұмыстарын жүргізбейміз. Білесіз, химиялық препараттар қазір арнайы профилактикалық ем жоқ, және химиялық препараттар олар біздің организмімізді әлсірету керек. Тамара Кустаевна, вы уже, наверное, несколько недель не видите своих родных. Как справляетесь с этим? Они наверняка смотрят сейчас наш эфир. Что бы вы хотели им передать? Хочу сказать, что сильно соскучилась, чтобы прошу не переживать за нас. Мы для того, чтобы у нас все было хорошо, и надеемся на скорую встречу. Үйдегілерді көрмегеніңізге, балаларды көрмегеніңізге қанша уақыт болды? 17-ші наурыздан бері. Бір айдан асып тұрғанда? Иә, бір айдан асып қалды. Құрметті Тамара Құстайқызы, сізге біздің барша көрерменнің атынан, еліміздің атынан айрықша алғысымызды білдіреміз. Сіздердің мықты дәрігерлеріміздің арқасында біз әлі-ақ вирусты жеңіп шығамыз деп ойлаймыз. Аман болыңыз. Рахмет сіздерге. Ал көрермендерімізге де сақтық шараларын сақтап жүру керектігін тағы да ескертеміз. Аман болыңыздар. Если у вас есть вопрос, отправляйте на наш WhatsApp номер. Берегите себя и не болейте. До свидания.